Жалғастырамыз. Қоғамдық көліктен қауіп көбейді. Бүгінде жол ережесін бұзып, адам қағып кету тіптен жиілеп кетті. Бәйгеге түскен жүйрік аттар секілді автобустарда бірін-бірі қуып жарысқа түседі. Әсіресе мұндай көріністі Алматы қаласынан көптеп байқайсыз. Осыдан 2 күн бұрын 2 автобус бәсекеге түсіп, бірі адам басып кетті. Мұндай оқиғалардың алдын алу үшін қандай шара қолдану керек? Сәкен Сейітханұлы жауап іздеп көрді. Бұл 22 қазанда болған оқиға. Сүйінбай көшесінің бойында нөмірі 2 автобус 1958 жылғы азаматты қағып кеткен. Соққы алысымен ол сол жерде қайтыс болған. Автопарк басшыларының айтуынша, ол жерде жүргізушінің еш кінәсі жоқ. Жан тәсілім еткен адам жаяу жүргіншілер жүретін жерден өтпеген. Ал жүргізуші оны байқамай қалған. 47 жылда менде бір адам өлген емес. Істеп жүргенім мен сонша жыл болған. Бұл өзім сам шоке, шынын айтып бір қойынды, ондай нәрсені кездестірген жоқпын. Енді қазір бәріне бейседе айтып жатырмыз, инструкторлар айтып жатыр, балаларға ақын жүріңдер, байқаңдар. Осындай болды міне, жазым болды. Қазір жүргізушінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Енді оның кінәлі немесе кінәлі еместігі сотта белгілі болады. Автопарктың басшылары жүргізушілерге ақырын жүріңдер деп айттық дейді. Бірақ тыңдар құлақ табылмаған сыңайлы. Мына 49-шы нөмірлі автобус жанында бәсекелі шоқ болса да құйындатып барады. Не себепті қатты жүріп бара жатқанын білмек болып, қуып жеттік. Не үшін көлігіңізді қатты айдап барасыз? Кім? Жай жүрмін ғой. Асып кетадым. Асығады. Не үшін дейсіз ғой? Уақытынан қалып барады. Мәселен, ең үлкен шеңберді бір автобус 2,5 сағатта жүріп өтуі керек. Олар осылайша жолаушылар үшін шайқасқа түседі. Және солардың тілімен айтсақ, адам жинау үшін жатып алады. Енді жоспарды орындау керек қой. Тағы мысал, үлкен автобусқа күніне 40 мың теңге шығару керек екен. Егер оның жартысын тапса, жұмыстан босатып жібереді. Ақшаны көптеп табу үшін жанкештілікке барады. Ал шабандоздардың бұл қылығы көпшілікке ұнамайды. Ташкентке жүретіндер, конечно, жарысады бір-бірімен, конкуренті же. Кейбір автобустар қатты жүрді, резко тоқтап қалады там. Адамдар уже жалобаса кетті. Автобустарға ақырын жүрмейсіздер ма деген сияқты. Құзырлы орган өкілдері де алдын алу шараларын өткізіп тұрамыз дейді. Сонымен бірге жол ережесін бұзбас үшін жаза да қатаңдалыпты. Жолдың қарсы бетіне шығу жаңа заңға сүйене отырсақ, бұл үшін жаза қатайтылды. Бұрын айыппұл болса, қазіргі таңда 1 жылға дейін жеке көлігінен жол жүру куәлігінен айырылу көзделіп отыр. Ал бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кету бұл 20 айлық есеп көрсеткішті көздеп отыр айыппұлды. Бұл да негізі жиі кездесетін заңбұзушылықтардың бірі болғандықтан бұл үшін де қайта айтылды. Яғни бұрын 10 айлық есеп көрсеткіш болса, қазіргі таңда 20. Жаза қатайғанымен олар жүген тартып жөнге келер емес. Жолаушылар өміріне жауапты екенін ұмытып, жоспар қуып, жол ережесін ескермей, талайдың өмірін қауіп кеткен. Мамандар шабандоздар айылын жию үшін жоспар деген міндет доғарылса дейді. Сонда мүмкін олқылықтың орны толар. Сәкен Сейітханұлы, Мұрат Ынтымақбайұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық арнасы.